Айналайын, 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 1,5 жыл ол аудандарда жүр. 1,5 жыл ол мені қабылдауға уақыты жоқ. 1,5 жыл ол таң атпастан ауылдарға кетіп қалды. Сіз неге айтып тұрсыз маған? Шықсын Ысқақов. Айналайын, мен сізге айтып отырмын, 1,5 жыл мен оның соңынан жүрмін. 1,5 жыл ол бір ретте мені қабылдамады. Вот қазір, айналайын, мен сізге айтып отырмын. Өтірік емес, мен айтып отырмын сізге, тексеріңіз барыңыз. 1,5 жыл мен оның қыр соңында жүрмін, 1,5 жыл қабылдамайды. Шықсын, вот шықсын, шықсын. Айналайын, шықсын. Жоқ болса да шықсын, бар болса да шықсын. 1,5 жылда 1,5 рет тым болмаса шығу керек еді. 1,5 жылда 1,5 рет тым болмаса шығу керек еді, не қабылдау керек еді. Шықсын, менің жұмысым жоқ. Ысқақов шықсын, ашу ызасын адамдардың тудырмай, адамдарды екіге бөлмей, мал және адам, мен солай есептеймін. Өйткені мында қаншама адамдар видеома түсіп қалды, соткасымен кетіп бара жатқан адамдар. Мені кіргізбей қойдыңдар соткам үшін. Нақтылы бес алты адам сотка кетті әлеуметтік желіде. Соткасыз кіргізбейсіздер сіздер. Соткамен қаншама адам кіріп кетті. Ысқақов адамдарды енді адамдарға бөліп отыр, малдарға бөліп отыр, мен солай ойлаймын. Мен, Бейсенбай, тегі малмын, сондықтан мен соткамен кіруге нем жоқ, заң өйткені жоқ. Ысқақов өзі заң шығармаса, мына телефонды тастап кету, телефонмен кіруге болмайды деген әкімдікке заң сондай жоқ. Ысқақов өзі Павлодар өңірінде сондай заңды шығарып алмаса, ол шығарып ал. Мен сізге заңды көрсетіңіз маған. Көрсетіңіз маған сол заңды. Сіз маған заңды көрсетіңізші. Заңды білесіз ғой енді, ашып көруге болады. Айналайын, заң жоқ. Сіз маған аты жөнін, заңын айтыңыз. Сіз бағанадағы сауаттылығыңызды көрсеттіңіз ғой, енді соған басып тұрсыз ба сіз? Сіз маған заңның аты жөні болады, яғни датасы, атауы болады, номері болады, ұқтыңыз ба? И кім қабылдаған, қаулы ма, заң ба, ол немене, әділет несінде, әділет министрлігінде тіркеледі сол заң. Мінекей, айтқан ғой Ысқақов, адам құрлы көрме деп. Бөлім басшысы бағанаға сауатсыз Меруерт деген, Кереку, Коряковка деген күлкілі, бүкіл енді Қазақстанды күлкіге батырған шығар мына Меруерт туралы. Керекуде тұратын, тарихи атауы Кереку. Бүкіл республика қазір біледі. Коряковка Керекуден алынған ба, керісінше ме екенін. Мінекей, Коряковка Керекуден алынған. Соны да білмейтін қол астында сауатсыз байғұстарды жинап алған. Мінекей, Ысқақов неме істеп тұр? Түкірді ол. Біз адам емеспіз оған. 1,5 жыл қабылдамайды. Басқаларды, менің видеома түсіп қалған адамдарды қаншама уақыт қабылдамайды екен? Бір жарым тұр ғой, бір 10 шақты жыл қабылдамайтын шығар, егер 10 шақты жыл әкім болса. Ну, 2 жыл отыр, 2 жыл қабылдамаған шығар.